Біздің тағам дайындау арнасына қош келдіңіз. Бүгін біз сіздерге ерекше рецепт дайындаймыз. Судақ балығын пісіреміз. Бізбен бірге осы тағамды шытырман оқиғаға қосылыңыз және бірінші қадамнан бастайық. Жақсылап тазаланған судақ балығын аламыз да, әдемілеп осылай кесіп шығамыз. Дәл видеодағыдай жасаймыз. Дәмдеуіштер мен тұздық біркелкі сіңу үшін осылай кесеміз. Әр бір бөлік қанық дәмге ие болады. Ыдысқа паприка, қара бұрыш, тұз және сұйық майды қосамыз. Бұл қоспа біздің судаққа бай дәмі мен хош иісіне құпия болады. Біркелкі сіңдіру үшін біркелкі араласудың маңыздылығын есте ұстаймыз. Енді біз бұл хош иісті қоспаны судақ балығымызға біркелкі етіп барлық шетіне жағамыз. Әр бір тістегенде ашы дәмдердің үйлесімін табу үшін. Енді бетін пищевой пленкамен жабамыз. Хош иістер мен дәмдер сіңу үшін 30 минутқа қоямыз. Бұл әдіс ингредиенттерді жақсылап сіңіруге мүмкіндік береді. Осы уақыт ішінде келесі қадамға көшеміз. Енді көкөністерді дайындауға көшейік. Сәбізді, сарымсақты және жуаны ұсақтап тураймыз. Бұл ингредиенттер біздің тағамға одан да көбірек хош иіс пен дәм береді. Ұсақ туралған сәбізге сарымсақ және пиязға дәміне қарай тұз бен бұрыш қосамыз. Содан кейін барлығын блендермен жақсылап араластырамыз. Сонда бізде дәмді тұздық шығады. Содан кейін үш жуаны жақсылап турап кесеміз. Бұл қадам біздің тағамға қосымша құрылым мен дәм қосады. Лимонды алып, осы екі бөлікке кесеміз де сығамыз. Бір бөлігін біздің пияз, сәбіз және дәмдеуіштер қоспасына сығамыз. Лимон шырыны тағамға балғынды қосып, дәмді теңестіреді. Екінші бөлігін ұсақтап тураймыз. Дайын балықты противенге қоямыз. Міндетті түрде астына пергамент төсейміз. Айналасына кесілген жуаларды әдемілеп орналастырып шығамыз. Осы уақытта пешті 180 градусқа қыздыртып қоямыз. Енді лимонның кесілген бөліктерін судақ балықтың кесілген бөліктеріне саламыз. Бұл тағамға балғындық пен дәм қосып, оған ерекше көрнекі әсер береді. Енді балықтың үстіне дайындалған начинканы жағамыз. Барлық шеттеріне жағып шығамыз. Әрбір бөлік хош иістер мен дәмдерге толы болу үшін біз біркелкі жабуды қамтамасыз етеміз. Бұл начинка судақ балыққа керемет дәмді дәм береді. Дәмдеуіштердің сәбіздің, пияздың және лимонның хош иісті қоспасы бай және қайталанбас дәм сезімін тудырады. Әрбір тістегенде дәмнің үйлесім мен хош иістің кереметтілігі болады. Біз сізді осы тағамнан ләззат алуға шақырамыз. Ерекше дәм бізбен бірге. Фольгамен бетін толығымен жабамыз. Бұл тағамның ылғалдылығы мен хош иісін сақтай отырып, тамаша пісіру үшін жағдай жасайды. Оны пешке салуға дайынсыз ба? Осылай толығымен жауып, пеште 40 минуттай пісіріп аламыз. 40 минут өткен соң фольганы алып тастаймыз да, 10 минут қызартып пісіреміз. Бұл уақыт әркімде әртүрлі, пешке балыққа байланысты. Күйдіріп алмас үшін қадағалап отыру керек. Міне біздің дәмді судақ балығымыз дайын. Егер сізде бұл бейне рецепті ұнаса, лайк басып, өз пікірлеріңізбен бөлісе отырыңыз. Және аспаздық идеяларыңызды алу үшін арнамызға жазылуды ұмытпаңыз. Келесі жаңа видеоларда кездескенше сау болыңыздар. Барлықтарыңызға ас болсын.